Selam Aslan Bey. Bugün ders takımı elektrostatika trakta tok. Bu ders takımı 6B0704 makine jüstomu mamanlığına arnolgan. Dayındıran fizika magistri, fizika kafedrasının ağa oqutuşu, Şoltak Usağındık Nağış Bayanıç. Dari şu sparı, vakumda elektri vurusu, nükleri zayar, elementarlık elektri, zayatın saxtalı zanı, kulun zanı, Zatın diyetik ötküzgüçtüge, elektrostatikal vurustun kenyulüge, superpozisiya prinsipi, zaryadın sızıtı tığızdığı, zaryadın biyettik tığızdığı, zaryadın kulemin tığızdığı, elektr dipol, Астрогасский Гаусс теоремасы және оны қолдану, элистатикалық өрістің потенциалының жұмысы, екі нүктелік зарядтың өз әрекеттесу энергиясы, зарядталған конденсатор энергиясы, жазық конденсатор өрісінің энергиясы, тұрақты электр тоғы, тұрақты тоқ күші, тоқ тығыздығы, перспектив және параллель қосылу көзіндегі жалпы кедергі, дифференциалдық түрдегі ом заңы, тұйықталған тізбек үшін ом заңы, электр өрісі күшінің жұмысы, Джоулдің заңы, Кирхофтың бірінші ережесі, Кирхофтың екінші ережесі, газдардағы, металдардағы және электролиттердегі электр тоғы, Фарадейдің бірінші заңы, Фарадейдің екінші заңы. Зарядтың сызықтық тығыздығы осы зарядтың ұзындығы нөлге ұмтылған кездегі осы зарядта орналасқан осы зарядтың элементінің ұзындығына электр зарядының қатынасы шегі гамма тең dq бөлінген dl. Зарядтың биеттік тығыздығы электр зарядының осы заряд орналасқан алаңға қатынасы ұмтылатын шек егер алаң нөлге ұмтылса сигма тең dq бөлінген ds. Зарядтың көлемді тығыздығы электр зарядының осы заряд орналасқан көлемге қатынасы ұмтылатын шек егер көлем нөлге ұмтылса ро тең dq бөлінген dv. V көлем. Электр диполь көлемі бірдей, бірақ әр аттас екі нүктелік зарядтың жүйесі олардың арасындағы қашықтық L жүйе өрісі анықталатын қашықтыққа дейінгі өте аз. R өте көп L-дан. Диполдың электр моменті, диполь моменті иыққа диполдың 10 зарядының туындысы. P тең Q бір. Енді осы өте көрсеткен екі заряд екі зарядтың арасында қашықтық L или L бөлінген екі и R. Мына жерде R өте көп. Сонда кернеулігі нүкте А-дағы туындыратын кернеулік Пифагор теоремасы бойынша қолданады. Диполдың электр өрісінің кернеулігі мына сурет көрсеткен екі заряд кернеулігі осылай Пифагор теоремасы бойынша табылады. Диполдың ортасы арқылы өтетін және осы перпендикуляр түзудегі А нүктесіндегі кернеулігі E тең QL бөлінген 4 пи эпсилон R квадрат немесе E тең P бөлінген 4 эпсилон R квадрат. Диполдың осындегі B нүктесіндегі электр кернеулігі E тең 2 QL 4 пи эпсилон R куб немесе E тең P бөлінген 4 эпсилон R куб. Кез келген нүктеде C кернеулігі тең P бөлінген 4 пи эпсилон R куб немесе 3 турасына 3 косинус квадрат фи қосу бар. Астрогасский Гаусс теоремасы және оны қолдану күштік сызықтар бұл өрістің кез келген нүктесінде кернеу векторының бағытымен сәйкес келетін бағытталған сызық. Бұл 5-ші сөйтті көрсетілген. Ал 6-ші сөйтті көрсетілген ауданын өткеннен кейін FE кернеу векторының ағыны S беті арқылы өтетін күш сызықтарының толық саны деп аталады. F тең E көбейтілген S. E кернеулік S аудан. Енді немесе нормалды қойсақ онда E F тең E косинус E көбейтілген S косинус альфа. FE тең ES екі векторының скалер көбейтіндісі ретінде анықталады. Мұнда S тең N бөлінген көбейтілген S. Осылайша E векторының ағыны альфа бұрышының көлеміне байланысты
Ум жани тиос болунгыз калар шама. F тен арын интеграл ен дес. Тем де бөлген эпсилон эпсилон бөл. Бірнеше заряд үшін F тен ен дес тен бір бөлген эпсилон эпсилон бөл бөл. Алгебра сумма QI и өзге бірден N-ға дейін. Енді немесе бір бөлінген эпсилон эпсилон бөл интеграл P бөлген DV. Дифференциал форма кезінде дивергенция E тен C бөлінген E эпсилон E бөл. Немесе 3 плюс E тен C бөлінген E эпсилон эпсилон E E бөл. Мұндағы S ауданы EN E векторының осы ауданға түсірілген N нормасының көбейтіндісі. Электростатикалық күштердің жұмысы жолдың түріне байланысты емес. Тек бастапқы және соңғы тұрақтардың жүктеу координаттарына ғана байланысты. Демек, өрістің күші консервативті, ал өрістің өзі потенциалды. Мына жерде суретте көрсетілген заряд Q, ал үстіңгі заряд ол нүкте 1-ден нүкте 2-ге барады. И сондықтан арақашықтығы екі заряд R болса, екі заряд мұрдары жұмыс жасайды. Ал егер заядтың барып келген жолы тұрақты болса, өзімейтін болса, онда 0-ге тең болады. Келінің электронның E циркуляция теоремасы, электростатикалық өріс келуіне векторының циркуляциясы 0-ге тең. Жаңа айтамыз, интеграл бойынша E дейін тең 0-ға. Потенциал энергия. Потенциал энергия дененің немесе материалдың нүктенің күш әрекет ету өрісінде болу есебінен жұмыс істеу қабілетін сипаттайтын скалярлық физикалық шама. Ол бірнеше дененің немесе дененің және өрісінің өз әрекетінің сипаттамасы болып табылады. Электр зарядының өз әрекетінің потенциалдық энергиясы. Энергияның формасы W тең 1 бөлінген 4 π эпсилон 0 көбейтілген Q 1 Q 2 бөлінген R. Осымен бүгінгі дәріс ақырып аяқталды. Аман сау болыңыздар.